Түлкінің күлкісі. Елпеңдей жүгіріп келе жатқан түлкінің сирағы сарышұнақтың ініне түсіп кетіп, кептеліп қалыпты. Қанша әуреленсе де қайта тартып шығара алмайды. Інде жатқан сарышұнақ соғынып тұрған түлкінің табанын қытықтай бастайды. Қытыққа шыдай алмаған түлкі өзінен өзі аржаңдап күле береді. Сөйтіп күліп тұрғанда қасына қасқыр келеді. «Өу, түке, неге күле бересің? Қандай қызық көрдің?» деп сұрайды таңданып. Сонда түлкі: «Әлемде болып жатқан қызықты көрсең, сенің де шексілен қатар ет» дейді ыржалақтап. Бұған қасқыр нанып қалады да, ол қызықты көзімен көргісі келіп ынтығады. «Қане, маған көрсетші» деп жалынады. Түлкі қылмаңдай қарайды да қасқырға: «Ол үшін мына тесік аяғыңды тығып, тура қарсы алдыңнан көз алмай қарап тұруың керек. Ендеше бұлай тұр» деп қасқыр кимелеп кеп түлкінің аяғын іннен суырып алады да өзінің жуан түкті сирағын сұғып жібереді. Мұны көріп індегі сарышұнақ ойланып қалады. Жаңа қытықтап едім, сонда да кетпей қойды. Енді мұны соқпастай қылайын деп қасқырдың өкшесін кеміре бастайды. Қасқырдың жаны көзіне көрініп түлкіге жалынады: «Тұтқара көр, досым. Дүние кезек деген осы. Өзің малды қалай жеушің? Енді сені де біреу тирағыңнан кеміріп көрсін» деп кете беріпті. Түлкі алды-артын